Таңның атысы чемпиондарды қарсы алумен басталды. Дастан Әмірхан джиу-джитсу мен жасөспірімдер арасында әлем чемпионы атанды. Біріккен араб әмірлігінде өткен дүбірлі доданың финалдық кезеңінде АқШ құрама штатының спортшысын 15 секундта жеңіп, жеңіс тұғырынан көрінді. 1-10 қараша аралығында Біріккен Араб Әмірлігі Абу-Даби қаласында әлем чемпионаты өтуде. Өз бағын сынаған Дастан Әмірхан джиу-джитсудан жасөспірімдер арасында тартысты. 1-ші кезеңде араб спортшысымен сынға түсіп, жеңіске жетті. Финалдық кезеңде АқШ құрама штатының балуанын 15 секундта жеңіп, чемпион атанды. Осы жарысқа кетер кезде кішкене орысшалау: «Аташка, ты не переживай. Я выиграл в Ташкенте чемпионат Азии, это чемпионат мира, легче деп. Я должен победить всех деп. Ақжол, аумин деген. Бұл Дастан немереміз енді кішкентай кезінен ерекше. Үлкен спорт, үлкен биікті бағындыру үшін біріншіден талап керек, күш жігер керек, ең керегі үлкен жүрек керек. Дастанда ондай бар қасиет. Қорықпайды еш нәрседен. Енді албанадан дейді. Бұл жерде әрине жаттырып тұрушының да еңбегі бар. Біздің баламыз Шыңғыс пенен Дастанның мамасы Еркесұлының екеуінің еңбегі үлкен орасан. Осы кетер кезде кішкене салмақта қуғызып, анасы Ерке қарып жатқанын білем. Мен сол кезде ұрыстым. Бұл әлі кішкентай, себебі беріктің соңында жүріп көргем. Ертең жеңіліп қалса, намыс қой, намыстанады. Ол нервісіне әсер етеді. Әлі 7 жаста деген не ол? 1-ші класс. Әлі алда. Жібермей ақ қойыңдар деп те өтініш жазады. Барып келсін, барып келсін деп қоймады. Ана Дастанның өзі де қоймады. Енді сонда әлемге танытып, көк туды желбірету деген ол әрбір азаматтың қолынан келмейді. Сондықтан мына бәрі құтты болсын. Алда үлкен әлі жарыстар бар, ересек болады. Әлем чемпионаты бар, олимпиада бар. Енді бұлар тоқтату қиын болады. Абырой асқақтай берсін. Еліміз өсіп өркендей берсін. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Көк байрағымыз биік аспанда желбіреп, әнұранымыз ойнай берсін. Құтты болсын. Біздің балдарды айта кетсек, мына кішкентай 6-7 жасар, 8 жасар балдарымыз қазіргі таңға 6, жалпы 6 алтын алып келді. Қазақстанның деңгейі және жігіттер өте мықты екен, әлемдік дәрежеде екен бәріне көрсете білді. Енді бұл үлкен дәрежедегі чемпионат, ана араб әміршілігі үлкен мағына, маңыз білдіріп, жақсы ұйымдастырған екен. Енді ол сол осында чемпионаттар, осында жасөспірімдерді әр түрлі әлемдік деңгейлерге шығаратын осында чемпионаттар маңыз жасай берсін. Одан біздің балдар да өседі. Чемпиондар шыққан отбасыда дүниеге келген Дастан аға жолын жалғаған. Жалпы джиу-джитсу қазіргі заманғы жекпе-жек өнерінің басты түрлерінің дамуына негіз қалаған Жапоннан шыққан ежелгі жекпе-жек өнері. Балаларға арналған джиу-джитсу ерте жастан қол жетімді және ең нәзік жекпе-жек өнерінің бірі болып саналады. Джиу-джитсудың көптеген бағыттағы салалары бар. Бұл жекпе-жек өнерінің көптеген элементтері карате сияқты жекпе-жек өнерінің басқа да түрлерінің негізінен құралған. Бүгінгі таңда елімізде джиу-джитсудың ең дамыған бағыты бразилиялық және жапондық бағыт. Осындай спорт түрін баладастан жанына сергетіп, атана үмітін ақтаған. Әрқайым осындай біздің туымыз биікте, көкте көрініп, Қазақстанымыздың атын шығарып жүре берсін, батырларымыз көп болсын, дастанымыз айналайын, биік шыңдардың бәрін бағындырып, бізді тек қуанта берсін. Біздің мына немереміз, кіші немереміз атасының жолын қуып, бейбіт атасының жолын қуып, міне әлем чемпионы болып жатыр. Әр уақытта балам осы шетелде біздің әнұранымызды ойнатып, көк байрағымызды желбіретіп жүре берсін. Балама әр уақытта немереме табыс тілеймін, шабыт тілеймін. Оу, шабыты ақыныңның құйын екен, айтқаны ел алдында түйін екен. Балдарың чемпион болып. Ақерке Құдайбергенқызы, Жансерік Сұлтанбек, ақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.